қайырлы күн бұл кұлтөбе подкастының терекстори жобасына арналған подкасттар желісі бүгін сіздермен мен гүлназ төленова подкаст жүргізуші және терекстори жобасының ассистент меңгерушісі терекстори аул инспайр және саяси шешімдер орталығының біріккен бірегей бастамасы бұл жоба отбасылық әңгімелерді жинау жазу оларды ұрпаққа жеткізуге буындар арасындағы қарым қатынасты жақсартуға және құнды оқиғалармен бөлісу алаңын құруға бағытталған бізді әлеуметтік желілерде терекстори ә, ә, мекен мекенжайы арқылы таба аласыздар біздің парақшамызға жазылып қойыңыздар бүгін бізде қонақта ііі ә, зерттеуші берікбол дүкеев берікбол 2022 жылы австралия ұлттық университетінде саясат және халықаралық қатынастар Ә, мамандығы бойынша пч дәрежесін ғылыми дәрежесін алды ы ә, берікбол бір жылдан кейінгі қазақстандағы жады саясаты мен тарих оқылықтарын қиылысуы зерттеуі бойынша еңбек етеді қош келдіңіз сәлеметсіз бе рахмет шақырғандарыңызға Келгенізге келгеніңізге рахмет қонағымыз болғаныңызға ә, бүгін біз подкастымызда қазақстанның қазақстан тәуелсіздік алғаннан кейін яғни бір жылдан кейінгі жады мен жады саясаты тарих тақырыбын әулет отбасы призмасынан ыыы қарастырамыз Емі, бірінші сұрақты біздің әдеттегі дәстүрлі сұрағымыздан бастағым келеді ә, ол әулет тарихы дегеніміз не сіздің ойыңызша иә yeah, сұрағыңызға рахмет ә, жалпы алған кезде осы әулет тарихы ы ә, отбасы тарихы мәселесін құраға, ә қарастырғандарыңызға және осы телестори жобасы арқылы соны танымал етіп жатқандарыңыздарға көп рахмет менің ойымша бұл ә, біздің қазіргі кездегі болып жатқан көптеген саяси әлеуметтік мәселелер қазақстанда және әлемде болып жатқандықтан сол төңіректе алып қарастырғандықтан өте маңызды жобалардың бірі және уақыты бойынша да маңызды жобалардың бірі деп ойлаймын енді отбасы және ң отбасы тарихына одан кейін әулет тарихына келетін болсақ жалпы қарастырып өткен кезде әулет ол кең ә, және отбасының ә, үлкен бір бөлігі ретінде қарастыра аламыз иә отбасы оның бір ә, бір бөлшегі ретінде қарастыруға болады а ә, енді оны тарих тұрғысынан қара, қарастыратын болсақ ә, соңғы кезеңдері жалпы алған кезде үм, бүкіл әлемде ыыы отбасы тарихына деген қызығушылық өсіп келе жатыр ө, және ол көптеген ғылыми журналдардың шығуы осы ә, мәселе бойынша ә, яғни ә, жеке адамдардың өзінің өткенмен қызығуы Ү -ү -ү ретінде деп айта аламын мен бұны жалпы жалпақ тілмен жеткізген кезде ә, ол нені не құрайды ә, яғни мысалы неден оны біз көре аламыз ә, мысалы айтатын болсақ ө, бұл өм, батыс мемлекеттерінде мысалы Ancestry.com сайты өте танымал сайттардың бірі яғни ыыы кез адамдар өздерінің өткен ұрпақтары туралы ыыы днк тестін жасап оның ұрпақтары қай жерден қай құрлықтан шыққандығын білгісі келеді яғни қызығушылығы бар ол қызығушылық арқылы ө, адамдар не таниды не көре алады Ә, ең алдымен өткенмен байланыс орнатады мхм яғни біз байқаймыз ә, 21 жиырма ғасыр көбіне ол ыы иммиграция ә, ғасыры адамдар өте мобильді бір орыннан екінші орынға белсенді түрде бір мемлекеттен екінші мемлекетке белсенді түрде өм, ө, ө, көше алады және оған мүмкіндіктер де көп Бірақта бірақ та дегенмен де ол ыыы бірегейлік тұрғысынан алған кезде адам өзінің неге тиесілі екендігін білгісі келетіндігін байқаймыз және көбіне бұл ө, мысалы жас буындағы азаматтарға азаматшаларға жас буындағы өкілдерге қы, қызығушылығы өте жоғары мхм яғни басқаша айтқан кезде ыы жаңағы деңгейі өте белсенді болып жатқанынан қарамастан ыыы екінші жағынан оны алып қараған кезде біз байқайтымыз адамдар бір ө, бір ө, бір, өм, бір нәрсеге тиесілі болғысы келетіндігі барлығы процесс түрде анықталатындығын байқаймыз басқаша айтқан кезде мысалы м бұрын көбіне ыыы ә, теорияларға ыыы ә, ә, саяси теорияларды оқыған кезде тағы басқа мәселелерді оқыған кезде жаһандану ол ұл ұлт мемлекеттерді жояды немесе, оның, оның рөлін төмендетеді деп айтқан а, ә, бірақ біз і ә, керісінше процесті байқап жатырмыз жаһандану белсенді бола бастаған белсенді жүре бастағанына қарамастан адамдар өздерінің өткенмен, yeah. қандай отпасымен, отбасымен олардың мысалы арғы, арғы арғы аталары әжелері кім болды қайдан шықты ө, қалай көшіп келді ө, mm -hmm. осы мысалы ақш болсын немесе керісінше канадаға болсын деген секілді ө, немесе керісінше қазақстанға қаншада қандастар көшіп келіп жатыр иәмхм солардың барлығы ол мен ойымша осы отбасы тарихын құрайды және м яғни өткенмен деген қызығушылық оның қайдан шыққандығы сол арқылы менің ойымша адамдар өзінің бір нәрсеге тиесілі бір нәрсенің бөлігі екендігін сезіне алады yeah. ә, сол сезіну арқылы өздерінің өздерінің бір өздерінің бір толық тұлғалық екендігіне мен ойымша бір әсер ететін маңызды ыыы ә, маңызды тарихтардың бөлігі сондықтан да бұл тақырып мен ойымша өте өзекті және өте қызығушылығы сондықтан да осы тақырыпқа аы ә, көптеген мысалы ад, адамдар өз қызығушылығын білдіруде деп ойлаймын мхм рахмет жауабыңызға иә расымен де өзіңіз айтып кеткендей отбасы әулет тарихы деп біз жоба аясында да осы екі сөзді қатар қолданамыз себебі өзіңіз айтқандай әулет ол кең үлкен бірнеше отбасыдан тұруы мүмкін отбасы ол бір ғана ата ана деген сияқты нуклеарды отбасы иә алайда халықтың арасында әулет деген сөз кішкене қолданыстан азайып бара жатқан сияқты сондықтан мағынасы бір отбасы тарих әулет тарихы деп қолданғанымызда иә ыыі рас өзекті ол тек қазақстанда емес жалпы өзге елдерде де иә жаһанданудың әсерінен бірегейлік деп сіз кімдікті айтып жатсыз ғой осы жерде иә мысалы ііі адентитиді иә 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 осы сөз меніңше қазіргі таңда көп қолданылады және кез келген біздің ізденісіміздегі басты фактор осы сияқты иә иә осы иә осы ізденіс менің ойымша адам өзінің туа бітісінен бастап ға. өмірінің соңына дейін ол түрлі бірегейліктердің ы жаңағы мүшесі ә. яғни бұл жерде біз айтып өткеніміздей жаңағы ұм отбасы тарихы ол оның тек бір құрамдас бөлігі ғана иә yeah. ол оның толыққанды солған ұм, тесілі, тек сонымен өтеді деп те айта алмаймыз mm -hmm. ол мысалы тағы басқа бір мысалы қаланың болуы мүмкін mm -hmm. бір қала туып өскен өлкесінің иә yeah. немесе де бір ұйымның ммы mm -hmm. айденти немесе де екі үш адентилары да бола алады мысалы mm -hmm. оның ы мысалы әке немесе отбасы түрлі мысалы Ғым, мемлекеттерден болатын болса yeah. түрлі этнос өкілдерінен болатын болса да айта аламыз сондықтан да ол жерде ғым, бір бірімен үйлесуші және әр осы ретте бір бірімен жарысушы ә, ыыы бөлігі бола алады mm -hmm. және сондықтан да мен ойымша ғым, ол жерде бірақ та отбасыны отбасы тарихының отбасы идентитинің ыыы рөлі ерекше деп ойлаймын мхм келісемін сізбен иә yeah. yeah, өте керемет мен келесі сұрақты қойғым келеді okay. жалпы осы әулет отбасы тарихында жады саясаты және еліміздің тарихымен оның байланысы бар ма иә yeah, бұл жерде өм, бұл өте орынды сұрақ деп ойлаймын ең алдымен мен ыыы жад саясаты жады саясаты өм, деген ұғымға түсіндік бере кетсем иә егер де көрермендер бірінші рет естіп отырса бұл ұғымды ыыы жалпы алған кезде ммм тарих ол тек қана жазылған ұ, немесе деректелген фактленген ұ, ақпараттан ғана тұрмайды мхм сонымен қатар ол біз бен сіз ол жайында қалай еске аламыз yeah. біз нені еске аламыз біз қандай оқиғаларды еске аламыз және неліктен сонымен қатар біз қандай оқиғаларды ұмыттық немесе қандай оқиғалар жайлы білмейміз және неліктен деген екі <coughs> үлкен ыыы ә, сұрақ туындайды яғни еске алу бір нәрсені одан кейін бір нәрсені ұмыту ә, немесе оған аз назар аудару yeah. осы төңіректе ең көп жұмыс атқаратын ол мемлекет яни <coughs> мемлекет деп отырғанымыз ол институттар кез келген <coughs> оған не жатқыза мысалы нені жатқыза аламыз тарих оқулықтары монументтер күнделікті көшенің атаулары немесе мұражайлар сомен сонымен қатар ыы ресми билік өкілдерінің осы оқиға жайында айтқан белгілі бір оқиға жайында айтқан мысалы м сөздері иә сөздері осы төңіректе ол жолы қалай айтылды соның барлығын жиып келген кезде сол саяси жат ыыы ұғымын құрайды иә ал енді оның отбасы тарихымен қалай үйлесетіні қалай қиылысатынына тоқталсақ ө, бұл ретте бірнеше маңызды мәселе бар яғни ө, қаншалықты дәрежеде ө, мемлекет тарихы яғни мемлекеттік жат саясаты отбасы тарихын өзінің құрамдас бөлігі ретінде кіріктіреді мм қалай кіріктіреді бұл не үшін маңызды ыыы себебі білеміз мемлекеттің экономикалық және саяси тұрақтылығы үшін ең маңызды ол сол мемлекеттің консолидациясы мхм яғни ұлттың консолидациясы ол тұрақты болған сайын мысалы сыртқы түрлі проблемаларға конфликттерге сонымен қатар экономикалық өсім бойынша да Ө, сол барлық фактілерге әсер етеді Үху. қаншалықты мемлекет консолидацияланған болған сайын яғни бір бірімен байланысы жоғары болатын болса ішіндегі ә, қалықтың. халықтың ә, онда осы мәселелерге оның позитивті дамуы да ыы ә, туындайды сол ретте ә, егер де менің ойымша отпасы ә, отбасы тарихын ә, мемлекет біріктіре алса кіріктіре алса өзінің үлкен нарративі ретінде иә а онда ол ә, онда менің ойымша ол ішіндегі этностар арасында халық пен оның ә, онымен қатар билік өкілдері арасында ә, байланыс, байланысты орнатқан үмі. деп есептейді бірақ өкінішке орай ол барлық мемлекеттерде олай емес ә, себебі ол алдында айтып өткендей жат саясаты ол акторлардан жаңаы үлкен бөлігі жаңғ ә, көше атауларының өзгеруі бір нәрсені еске алу немесе нәрсені ұмыту ә, оның барлығы ыыы көбіне акторлармен яғни билік өкілдері немесе институтты басқаратын немесе сонда қызмет атқаратын немесе тарих оқтарын жазатын оны бекітетін тағы басқа немесе монументтің қай көшеде орналасуы ол қалай қай жерде тұруы сол секілді ө, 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 көптеген акторлардан тұрады яғни орындаушы жүзеге асырушы адамдардан тұрады сол себепті алған кезде кейбір жағдайда ол ыыы енгізілмей отбасы тарихы енгізілмей қалады немесе үхі. аз ескеріледі мхм көбіне ол саяси тарих тұрғысынан баяндалады ә яғни біз бұны Ө, қай мысалы біздің тарихи оқықтарды қарастыратын болсақ қазақстанда жарияланған мың тоғыз жылдан бері мектеп оқуықтары онда біз көбіне байқайтынымыз ол саяси оқиғалар яғни ол түсінікті әрине себебі ол Ө, біз әлемде болып жатқан процестердің еш ешқалай одан өзгере алмаймыз иә yeah. сол саяси процестерді бізде бастан кештік иә мысалы ә, бірінші дүниелік соғыс екінші дүниелік yeah. соғыс сол төңіректе қазақстанда көптеген саяси процестер болып өтті деген секілді бірақ та ә, ол жерде біздің байқайтынымыз көбіне біздің оқылықтар ол әлі де саяси иә yeah. нарративте м yeah. жазылған mm -hmm. mm -hmm. ә, бұл жерде саяси нарративтер деген не ол қандайда қандай да бір саяси құрылымдар құрылды иә ол жерде кім басшылық етті мысалы көтерілістер ол көтерілістер қашан болды оның қозғаушы күштері кім иә yeah. оны мысалы айтады шаруалар деп айтады иә немесе белгілі бір әлеуметтік тапты айтады бірақ ол әлеуметтік таптағы кім ол ол адам мысалы неліктен шықты иә ол мысалы көтеріліске оның отбасылық жағдайы қандай мхм ол төңіректе алған кезде бізде өкінішке орай мәліметтер әлде ас. аз мхм яғни басқаша айтқан кезде бізде көбіне саяси тарих ыыы яғни мемлекеттер саяси тарихқа өте көп баса назар аударылған енді оның себебі неде деген сұрақ туындайды неліктен себебі неде бұл әрине үлкен бір себебі ретінде біз бұны жаңағы коммунистік ыыы ә, жалпы алған кезде коммунистік одан кейін марксистік тарихи білім беру ыыы есебін кеңестік марксистік және сонымен қатар коммунистік тарихи білімді қалыптастыру жазу нарративтерін атай аламыз ол жердегі басты идея басты мәселе ол жаңағы саяси тарихтарға саяси оқиғаларға баса назар аударылады бірақ та иә жаңағы клишеленген жаңағы таптар ыыы көтерілісі таптар қозғалысы деген ыыы мысалы терминдер болуы мүмкін иә ол да қолданылуы мүмкін түрлі тап әлеуметтік мысалы бай мен кедей немесе тағы басқа арасында ө, бірақ бірақта олай бірақ та көбіне біздің байқайтынымыз ол ө, ол жердегі мысалы жеке адамдардың тарихы өте аз қозғалады немесе yeah. тіптен тіптен жоқ иә мхм көбіне байқайтынымыз ол ө, сол кездегі белгілі қайраткерлер белгілі бір танымал белгілі қоғам арасында қоғам арасында мысалы құрметке ие болған қайраткерлер жазушылар ақындар тағы басқа ғылым қызметкерлері тағы басқа yeah. сондай болуы мүмкін аы бірақ та ол жерде мен оны жо, жоққа шығарып отырған жоқпын иә ондайды алып тастау қажет немесе иә бірақ та біздің байқайтынымыз жеке адамдардың ө, сол жердегі жеке ә, сол кезінде өмір сүрген ә, адамдардың тарихы мысалы ә, ол аз қозғалады иә аз ө, реттеледі енді осы ретте ы ә, яғни әлеуметтік тарих ә, басқаша айтқан кезде ол өте аз немесе жоқ Ө, және ол осы м саяси тарихтың менің саяси тарихқа назар аударудың Үху. негізгі есебінен туындады а, ал келесі сұрақ остан осыдан осы ойды қарай тарқататын болсам Ө, мысалы әлеуметтік тарих ол төңіректе мысалы көптеген антрополог ғалымдар немесе зерттеушілер ол жөнде жеке адамдардың немесе халықтардың ыыы жекелеген ө, мысалы ө, аймақтардың тарихын зерттеді мхм зерттеді зерттеген жоқ деп айта алмаймыз иә yeah. сондықтан да біз оларды ол жерге қоса аламыз ыыы кіріктіре аламыз О, mm -hmm. басқа кетсе, ол басқаша айтқан кезде ол жөнінде мәліметтер бар иә yeah. yeah? ол қазақстан болсын басқа мемлекет болсын яғни жеке адамдар қалай өмір сүрді немен айналысты ә, ол кезеңдегі олардың ойлары қандай болды ол жөнінде мәл, мәліметтер бар енді басты мәселе бұл жерде біздің көзқарасымызды қарасымызды. сол жағы әлеуметтік сонымен қатар ыыы отбасы тарихына қарай назар ә, ә, аудару деп ойлаймын Құхы, Құхы. жақсы өте керемет жауап өзіңізбен сөзіңізбен келісемін белгілі бір ө, қайраткерлер ақын жазушылар солар басты акцентте иә мысалы тарих кітаптарын жазғаныз немесе саяси сол кезеңдегі мүдделер ө, идеология сондықтан саяси тарих десек те болады мен мына сұраққа келгім келіп тұр өзіңіз сөзіңізде айтып кеттіңіз ө, енді біз жоба аясында басым уақыт периоды ол жиырмасыншы ғасырды қарастырып жатырмыз себебі біздің қазіргі ата әжелеріміз олар жиырмасыншы ғасырдың тумасы ыыы ә, және де ұм, интервью, мысал, мен интервью алып алыпватқан ата әжелеріміз де мысалы мен жоба аясында осы интервью алып сол әңгімелерді жазуға ә, бірден бір ііі ә, ә, жауапты адаммын ә, сонда ұм, менің бір байқағаным ұм, ашаршылық м дүниежүзілік соғыстар әрине ол ең үлкен тарихи оқиғалар болды солардан бөлек жиырмасыншы ғасырда қазақстан халықтарының басынан өткен қандай тарихи оқиғалар біздің халқымыздың жадында қалды мысалы соғыс тағы басқа қандай өте орынды сұрақ мен өзімнің ыыы докторлық диссертацияның зерттеуі негізі осы жиырмасыншы ғасырдың тарихы қалай тоқсан жылдан бастап тарихи жадта немесе саяси жадта қалай сақ есте сақталды немесе қалай ұмытылды ыыы ә, деген мәселеге арналған ә, бұл ретте алатын болсақ ыыы ә, мен негізгі төрт үлкен мәселені қарастырдым ә, бұл ретте біріншіден жаңағы алаш және алаш орда мәселесі және екінші өзіңіз айтып өткен ашаршылық одан кейін екінші дүнилік соғыс және сексен алтыншы жылғы ә, оқиғалар ә, осы төрт мә... ә, мәселе негізінде төңірегінде өрбіді ә, ә, бірақ та алатын болсақ олар ә, ол бұл осындай бір бетбұрысты ә, кезеңдерден бөлек ыыы мысалы одан да басқа да көптеген оқиғалар сол кезде орын алды ыыы бірінші айтатын болсақ ол әрине мың жылғы өт, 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 өт болып өткен қозғалыстар қозғалыс иә ыыы яғни сол кезеңдегі Ө, біз бұны яғни бірінші соғыс контекстінде қарастыруымыз керек және сол кезеңде бірінші соғыс болып жатты Патыша патша үкіметі не ә, сол кезде ресурстар қажет болды және сол ресурстардың бірі жаңағы жұмыс ресурстары күш ресурстары Ө, соған адамдарды тарту ө, сол кезеңдегі ө, қазақ даласынан м майданға тарту қара жұмысқа тарту иә yeah. қара жұмысқа тарту шешімі бол, болған кезде жағы көтеріліс ыі соған қарай орын алды және ол төңірегінде әрине ө, көптеген ө, зерттеулер бар және ол туралы жаңағы ұлттық интеллигенция қалай біреу қолдады екіншісі екіншісі керісінше көтеріліске шықпау қажеттілігін айтып өтті дегенде бар ал бірақ та а, бұл жердегі басты мәселе бұл жаңағы сол соғыс контекстінде қарастыру мхм яғни мысалы көршілес мемлекет қырғызстанды айтатын болсақ ол жерде бұл үркін, олар үшін ол үлкен ұлттық трагедия мхм себебі ол жерде азаматтардың ө, көп қазата қаза табуына қатысты жаңағы жетісу аймағында а соған қатысты яғни бұл мен ойымша бізде бізде бұл еске алынады иә бірақ та өкінішке орай ә, яғни ол жердегі оқиғаның ә, соншалықты мысалы жүз, жүз жылдан астам уақыт өткендігіне қарай ы ә, көбіне еске алынба. көп соншалықт дәрежеде мысалы ашаршылықпен салыстырған кезде Ә, немесе ыіі ә, немесе екінші дүниежүзілік соғыспен салыстырған кезде сондай бір ә, үлкен бір маңызды оған деген ә, аударылатын назар ә, соншалықты жоғары деңгейде деп айта алмаймын және осында туындайтын басты сұрақ ол ә, кеңестік тарих үшін иә екінші дүниежүзілік соғыстың орны өте үлкен болды мм ол кездегі ұлы отан соғысы ә, сол кезде қолданған термин бойынша сондықтан да басты назар соған аударылды иә yeah. ал біріншіженік соғыс ө, ол ыыы ондай дәрежеге ие болмады европалық батыстық тарихта ө, батыстық тарихта ол үлкен бір трагедиялық сондай соғыстардың бірі иә ыыы бірақ та сол да менің ойымша белгілі бір дәрежеде осы оқиғалардың есте алуы еске сақталуы адамдардың бастан кешкен мысалы оқиғалары айтылмай қалуына Ө, мүмкін бәлкім, себепке, мен ақты бәлкім сонда себепкер мен нақты айта алмаймын оны бәлкім сондай себепкер болған шығар депте ә, деп те -де айта аламын және осыдан келіп туындайтын мысалы кеңес үкіметінің орнауы сонымен қатар ыыы осыдан кейін яғни патша үкіметінің құлауы он жетінші жылдардан кейін он mm жетінші -hmm. жылы одан кейін ііі қазақстанда әры қарай кеңес үкіметінің орнауы яғни басқаша айтқан кезде ашаршылыққа дейін мхм mm -hmm. дейінгі болып өткен көптеген текетірестер ыыы олар бізде мм ол да мысалы соншалықты бір мысалы тарих оқықтарын оқыған кезде ол олар ыыы мектептегі оқушылар ыыы кеңес үкіметі патша үкіметі құлап одан кейін кеңес үкіметі ары құрылғандығын және қазақстан ұм, сол кездегі кеңестік қазақстан соның құрамы болғандығын көрсетеді иә алайда сол кездегі болып өткен баст көптеген реформалар болып өтті көптеген өзгерістер болып өтті ол өзгерістер қаншалықты дәрежеде ыыы мысалы м қарастырылады яғни басқаша айтқан кезде қаншалықты дәрежеде ол жөнінде қыра, адамдар еске алады ә, ол да ыыы соншалықты дәрежеде көп көп айтыла бермейтін қозғала бермейтін оқиғалардың бірі әрине ашаршылық жөнінде көптеген зерттеулер бар одан кейін екінші дүниежүзілік соғыс жөнінде одан кейін жаңаы депортация жөнде, және жалпы алған кезде саяси репрессия жөнінде ол жөнде көптеген жазылды зерттелді және ол тарих оқытарына енгізілді ыыыы ол жайында да көптеген ә, басқа да тың зерттеулер қажет шығар және қарапайым адамдарының оқиғаларын оғанда қосу және кіріктіру ол жұмыстар мысалы әлі де жүзеге батыр. одан ә, кейін егер біз периодикалық тұрғыда ары қарай болсақ ол соғыстан кейін кезең яғни yani, соғыс екінші соғыс аяқталғаннан кейін кезең ол да мысалы оңай ә, кезеңдердің бірі емес иә адамдардың соғыстан оралуы Mm -hmm. одан кейінгі мысалы зерттеулерге қарайтын болсақ роберто кармактың екінші дүниелік соғыс қазақстандықтардың екінші жүнек соғысқа қатысуы еңбегінде яғни басқа мемлекеттермен салыстырған кезде қазақстан барынша советтелген мемлекет болып шықты дейді yeah. ашаршылық mm -hmm. одан кейінгі ыыы ә, екінші жү соғыстан mm -hmm. кейін ол, ол дегеніміз не орыс тілінде көбірек сөйлейтін бар соғысқа қатысқаннан майдангерлердің есебінен осындағы мысалы көптеген зауыттардың одан кейін ө, жоғары білім ошақтарының алматы немесе қазақстанның советтік қазақстанның басқа қалаларына орналастырылуына қарай және мысалы депортациялардың орын алу соғыс кезіндегі ө, осылардың барлығы келіп ө, соғыстан кейін үлкен трансформацияға қоғамды үлкен трансформацияға әкеліп соқтырды yeah. иә сол жөнде де мысалы ә, адамдар ол жөнде қалай бастан кешті mm -hmm. ол жөнде не ойлайды ә, соғыстан кейінгі олардың психологиялық жағдайы қандай mm -hmm. болды иә yeah. бұл жөнде, мысалы зерттеулер де мысалы зерттеулер енді тоғып келе жатыр әрине мхм ә, осыдан келіп мысалы тың және тыңайған тың жерлерді игеру иә yeah. ол да жиырмасыншы ғасырда үлкен маңызды ммм көзқарастардың бірі ол жөнінде көбіне яғни экологиялық апаттар мхм ә, сонымен қатар тағы қалай ыыы ә, сол және көптеген адамдардың ә, көптеген мысалы этнос өкілдерінің қазақстанға көшірілуі мхм көшуі келуі сол жөнінде қарастырады ә, бұл жерде басты мысалы кейбір зерттеулерде мысалы этносаралық ыыы мысалы конфликтілер болып ұхы. орталық қазақстанда иә болып өткендігі басында әрине. Ө, олардың мысалы көшіп келуінде жағдайлардың әлеуметтік жағдайдың қиындығы мхм ол да мысалы маңызды орын алатын оқиғалардың бірі осы жөнінде де мысалы біраз зерттеулер бар бірақ та оларда мысалы ө, олардың да отбасы тарихына ыіы сонымен қатар әулеттің тарихына әсер еткендігі қалай әсер еткендігі иә yeah. жөнінде қарастырса болады деп ойлаймын бұл жаңағы егер ары қарай жылжитын болсақ ыыы мысалы алпысыншы жылдар жетпісінші жылдар ыыы бұл кезде мысалы мм көбіне біз қазақстанның ыыы яғни соғыстан кейін қалпына келу жүзеге асты иә одан кейін ы брежнев яғни жиырмасыншы съездтен кейін іі дестаилизация болуы бірақ ұхы. та әрине кеңестік шеңберден шықпай белгілі бір деңгейде ііы содан кейін хрущевтің және брежневтің билігі кездерінде ө, көбіне әрине жаңағы мм саяси даммау бір орында тұру ө, мәселесі ұм, көп қарасылған, көп зерттелген бірақ сонымен қатар әлеуметтік экономика жаңа көптеген өзгерістердің болуы ыыы қазақстанда жаңағы қонаевтың ыы сол кездегі ыы билігімен байланыстырады бірақ сол ретте де ол кезде болып өткен маңызды өзгерістер яғни семей полигоны ғым. сонымен қатар арал ө, осы ы сонымен қатар басқа да яғни басқаша айтқан кезде іыі кеңес одағы мен ыыы ақш тың арасындағы қырғиқабат соғыс ы суық соғыс ыыы нарративінде іі соны менің ойымша қарастыру керек бұл оқиғаларды соған қарай м қарастырсақ сол кезде мүмкін біз ыыы ол жөнде сондай бір мм сондай бір романтизацияланған немесе бір ыыы ә, ностальгиялық ыы ә, көзқарастан мүмкін көзқарасты ыыы ә, тек қана сол көзқараспен емес сонымен қатар сол саяси оқиғалармен және сол кезде болып өткен басқа травмалық оқиғалард жаңағы семей полигонымен арал теңізінің жағдайы ә, сол кезеңде бастап және мысалы қазақстанда мысалы орыс тілінің ыыы көбірек қолданылуы кең қолданылуы ы сол оқиғаларды мысалы ө, қосуға біріктіруге мүмкіндік yeah. болатын шығар деп ойлаймын және соңына қарай әрине бұл үлкен бір реформалар кезеңі иә ы яғни қайта құру кезеңі м ә, сексен бесінші жылдардағы ыі ә, бұл да кезеңде мысалы біздің жаңа тарих деп атайды иә мхм тәуелсіздікке жақын тарих болғандықтан бұл көптеген азаматтардың азаматшалардың ыыы қазақстандықтардың тарихында олардың өмірінде болып өткен иә yeah. яғни олардың өм, біздің әке немесе ағаларымыздың әпкелеріміздің өм, жадында әлі тірі yeah. олар сезген болып өткен оқылар сондықтан да менің ойымша бұларды жазып алуға ы қатар оны оны рефлексиялауға қазіргі кезде жағы жаңағы мүмкіндіктер көп және соны біз менің ойымша жіберіп алмауға тырысуымыз керек себебі ол оқиғалар жағы ол оқиғалар ы жаңағы ол жердегі процестердің соншалықты тез жүруі кейінгі мысалы саяси тарихқа адамдардың жадына әсер етуі мүмкін жалпы алғанда қысқаша айтқан кезде бұнымен мен не айтқым келді яғни біз сіз айтып өткен ө, тарихи бетбұрысты кезеңдерден басқа да ыыы маңызды, маңызды, маңызды да оқиғалардың болғандығы және оларды біз м талқылау барысында ыы жіберіп алмауымыз қажет yeah. олар да ө, қазақстандықтардың ө, тарихи жадының отбасы жадының ө, маңызды бөліктері иә yeah. және біз оларға да назар на, назарымыз кем болмау қажет деп ойлаймын иә yeah. mm -hmm. келісемін ойыңызбен yeah. себебі расымен де өзіңіз айтқандай ашаршылық ұлы отан соғысы одан кейінгі желтоқсан оқиғасы ол әсіресе ең үлкен ә, акценттегі оқиғалар болды ғой ә, ыыы жобасы аясында да мен әзірге әңгімелердің көбісін сұхбат алу барысында осы соғысқа ұлы отан соғысынан кейін сол соғыстан атасы қалай оралды ашаршылық кезеңі қалай отбасыларына әсер етті одан соңғы әңгімелеріміздің бірі жақында бұйырса шығады сол кезде ы сексен яғни желтоқсан оқиғасында ыыы кішкене қосып айтып кеткен едім алайда одан бөлек семей полигоны болды ауған соғысы мысалы ө, тағы да басқа ө, түрлі кішігірім бәлкім локалды бол оқиғалар болуы мүмкін олардың да тарихи оқиғалардың да осы отбасыға сол кезеңде отбасыға қалай әсер еткені жайында әңгімелерді біз жазғымыз келеді Өзімде өзім де қатты қызығушылықтамын ыыы болашақ зерттеуші ретінде ыіі егер де осы көрермендер бәлкім өздерінің отбасылары осы басқа да айт, біз айтып кеткен бірнеше тарихи оқиғаларға сәйкестенген және отбасына әулетіне әсер еткен болса бізге хабарласса тіптен керемет болар еді себебі қалай десек болады әңгімелер бұндай тарихи оқиғалар әр отбасының басынан өтпейді бірақ ыыы оны іздеп табуға болады иә ал бірге көтерген жүк жеңіл дегенде егер де ә, инициация болып иә деп бір таныстарды өздеріңіз ұсынып шығып шығыпватсаңыздар біздің жобаға тіптен керемет болады. осы моментты, оқиғаны уақытты қолданып айтып қалғым келді і ә, себебі жиырмасыншы ғасыр ол алуан түрлі ол тек соғыс ашаршылық желтоқсаннан ғана тұрмайды өзіңіз айтып кеткендей брежнев хрущевтың кезінде мүлде басқаша нарративтер жүрді халық ол кезеңде басқаша ой болды қонаевтың кезеңі деп қазақстандағы кезеңді айтсақ мақсат жобада бізде сол ғой әр периодтың уақыттың а, әулетке отбасыға қалай әсер еткенін көрсету ол жақсы жағынан ба жаман жағынан ба деген секілді рахмет өте керемет ауқымды қылып әдемі ашып бердіңіз ә, енді мына сұраққа келгім келіп тұр өзіңіз білесіз қазақстан ол түрлі этнос өкілдерінен тұрады мм ол тарихи оқиғаларға байланысты деген секілді жер көлеміне де байланысты тағы да басқа факторларға байланысты ә, осы этникалық ашшылықтар, яғни ethnic minorities, иә ә? дұрыс аудардым деп ойлаймын ә, олардың тарихы олардың әулет тарихына келетін болсақ Ө, олардың тарихтары айтылуда ма өз тілдерінде айтылады ма м ол қалай жалпы мен өзім енді қазақ болғаннан кейін қазақстан тарихын оқып өскен адаммын ыыы университетте де оқығанда мысалы ыыы қазақстан тарихы дүниежүзілік тарихты оқыдым дегендей мен үшін мысалы этник морити этник азшылықтардың олардың тарихтары қалай екені маған қызық осы не айтып кетсеңіз иә бұл да өте маңызды мәселелердің бірі себебі ұм, біз білеміз ұм, қазақстан жол жалпы алған кезде көп этносты mm -hmm. мемлекет иә yeah? сондықтан да алдында айтып өткен ойымен қосатын болсақ оның консолидациясы үшін ә, біз басқа этностар жөнінде сонымен қатар олармен қандай байланыс болған жөнінде біз ә, толқанда толыққанды ақпарат ә, білсек ол ә, оларды түсінуге және күнделікті өмірде ә, мысалы байланыс күнделікті өмірде ә, байланысуға интеракцияға коммуникацияға әсер етеді яғни бізге ол қазір қалыпты болып көрінуі мүмкін иә көпэтносты болғандықан бірақ та оның мысалы ә, ыыы қалай ол жүзеге асты қалай ол қазақстан көбін мемлекетке айналды және бұл тұрғыда айтатын болсақ әрине ол түсіндіріледі иә неліктен мысалы ыыы патша үкіметі кезіндегі мысалы кәрістер мен ө, дұңғандардың, одан кейінгі кеңес одағы кезіндегі мысалы ыыы яғни славян ұлттары этностары ол түсінікті орыстар украиндықтар белорустар және тағы басқа mm -hmm. мысалы этнос өкілдерінің қазақстанға келуі көптеген мысалы патша үкіметі кезінен бастап қоныс аудару саясаттары одан кейін кезеңдегі мысалы айтатын болсақ м жалпы алған кездегі иммиграция ыыы қатысты келуі үм, түсінікті қалыпты процесс өм, секілді мхм ә, бұл біріншіден ал екіншіден айтатын болсақ мысалы басқа этнос өкілдері жағы түріктер шешендер сонымен қатар жағы, қиыр шығыстағы этностар немесе мүлдем басқа мүлдем ә, басқа этнос өкілдері ы ә, олардың мысалы келу орналасуы бұлардың қалай қазақстан болып қалыптасуы Ә, бұл жерде ұм, менің ойымша ыыы ә, бұның барлығы сондай үлкен бір ә, саяси процесс ретінде түсіндірілуі керек үлкен үм. саяси процесс ретінде ыыы ә, өкінішке орай ол ол әлі қалыптасып келе жатыр иә яғни бізде белгілі бір этностардың қоныс аударуы немесе олардың жер аударылуы теңірегінде түсіндіріледі ә, немесе оларға мысалы бізде басқаша айтқан кезде әлі де кеңестік ыыы стильдегі жағы кеңестік стильдегі мысалы ө, тарихи ыыы жазу стилі басым ғы, ө, ол ө, дегеніміз не яғни көптеген этнос өкілдерінің қазақстан ол көптеген этнос өкілдерінің құрылымынан тұратын мемлекет ретінде көрсету және мысалы мерекелерде тағы басқа кезеңдерде немесе тіпті жаңағы осы оқиға жөнінде жазып біткен өзінде де олар туралы жаңа мәліметтер беру арқылымен шектеледі yani, қай, Үмі. олардың саны қанша болды неліктен қай облыстарға көшіп келді немесе қоныс аударды тағы не ә, немен айналысады және олар сол арқылы қазақстан одан кейін кейінірек ыы ә, бұл этносаралық тұрақтылықтың дамуына әсер етті деп Үмі. содан кейінгі кезеңдегі түрлі институттардың бірі соның ішіндегі жаңағы қазақстан халқы ассамблеясы мхм сол төңіректегі мәселелермен түсіндіріледі yeah. яғни бұл ө, және өзіңіз білетіндей көптеген жаңағы ыыы мерекелерде іс шараларда ыаы іс шараларда жаңағы өзінің көп ыыы соны қуаныш қуаныш ретінде көрсетіп жаңағы ұлттық костюмдармен немесе тағы, бей, бейл, тағы басқа би ііі жаңағы билеулермен тағы басқа әрине бұның барлығы ыыы мәдениетаралық байланысты арттырады мхм бірақ та алған кезде басқа жағынан ол тек одан келіп тұрмайды ғой иә одан келіп қалыптасып қалмайды ғой басқаша айтқан кезде көбіне бұл өкінішке орай каптацияланған мхм басқаша айтқан кезде ыыы билік өкілдері өздерінің ыыы өздерінің ыыы өздерінің оны қосып алған емденген. иә yeah. иемденген деген сөз дұрыс болады яғни алған кезде олардың агенттілігін өздеріне алған секілді байқалады mm. бұл дегеніміз не яғни олардың оқиғалары олардың мысалы қазақстанға жер аударылуы немесе олардың көшіп келуі ресми, ө, өз қалалармен немесе көшіп кетуі ол жөнде бізге әрине ә, ол жөнінде аз өте аз м өз өте аз баяндалады көбіне олардың тарихтары өте бай өте терең мысалы жағы неміс халқының ыыы жер аударлуы олардың тарихы жөнінде көптеген еңбектер жазылған және ол осы ұйымдардың өздерінің ұлттық орталықтары қазақстандағы иә а немесе іыы зерттеушілері ол жөнде өте көп жазған дәл сондай немістер бойынша да польшалықтар бойынша да гректер бойынша да ұ -ұ. олар жөнінде еңбектер жазылмады емес өте көп мхм бірақ та олардың қаншалықты дәрежеде енуі Қяп. ол басқа мәселе тарихы яғни біз байқайтынымыз көбіне ол патша үкіметі тарихын баяндаған кезде кеңес одағы тарихы қарастырылған кезде ол Баған бағана айтқан кездегідей ол саяси тарих біріншіден екіншіден ол қазақ этносының тарихы көбіне баяндалады және көбіне көрсетіледі мхм әрине бұл түсінікті процесс секілді иә себебі жаңағы қазақстан тарихы өте аз оқытылды кеңес іыы кезінде сол да себеп болуы мүмкін а бірақ та менің ойымша ондай ол процесс ол жаңағы натуралды яғни болып өтіп өз өз аяқталып қалу қажет яғни біз қазақстан деп қарастырған кезде сол басқа этнос өкілдердің тарихын ыы ә, кіріктіруге ә, сол төңіректе қарастыруға ә, кезең жеткен секілді деп ойлаймын yeah. ә, себебі ә, себебі ыыы ә, ондай мысалы ә, тарихтан мысалы қазір байқайтын болсақ бізде ә, Ә, этникалық қазақтардың үлесі статистика бойынша артып келе жатыр мхм керісінше этникалық ашылықтардың саны азайып келе жатыр және менің ойымша ол ыыы керісінше ыыы ә, әрине жаңағы моноэтник құрылымның моноэтникалық мемлекеттің өзінің бір артықшылықтары болуы мүмкін бірақ та м полиэтникалық мемлекеттің ыыы сол кездегі ол да дамуға сонымен қатар ә, і бір мәселелерді түрліше түсінуге түсіндіруге ііі ә, айтқан кезде басқаша айтқан кезде тұлғаны әр әртүрлілікке ә, дамытуға ә, үлкен бір құралдардың бірі сол төңіректе мен ойымша жалпы алған кезде ә, адамды яғни тұлғаны жаһандық азамат етіп азаматша ретінде тәрбиелеуге тәрбиелеуге емес бұл жерде қалыптастыруға әсер ететін құралдардың және сондықтан да ол тарих оқулықтарында орын тапса менің ойымша ол өте ө, пайдалы болушы еді бірақ өкінішке орай ол олай емес yeah. және себебі менің ойымша ол жаңана айтып өткен кеңестік стиль өзіндік тарих жазудағы екіншіден ол екіншіден ол м екіншіден ол жағы өм, сол кезеңдегі сы со, екіншіден ол жаңы иемдену иә иемдену жаңағы саясиландырылған сол болуы мүмкін деп ойлаймын бірақ та бұл тек қазақстанға тән тек қазақстанда болыпжатқан процесс емес мысалы көршілес мемлекеттерде де орын алады мысалы ақш болғанда да басқа мемлекеттерде көп болады мысалы ақшты айтатын болсақ иә ол жерде көбіне қара нәсілдердің тарихы қаншалықты дәрежеде орын алған ол үлкен мәселе тарихты қайта жазу қайта қарастыру үлкен блаклайфмәттер одан кейін үлкен мәселелердің бірі болып жатыр ғым. және отарлану қаншалықты дәрежеде ә, дәл сондай мәселе ұлыбританияда мысалы сонымен қатар мысалы германияда ғым. германиялықтардың үм, мысалы африка мемлекеттерін отырлауы, отарлау ол жөнде қалай жазылады ж... мысалы немесе германдықтар деген кімдер ол тек ақыл нәсілді германдықтар ма немесе соған қаншадан қанша жылдар бойы көшіп баржатқан мысалы түрікілер немесе басқа этнос өкілдері германияда, неміс дегенді қалай түсінеді yeah. дәл сондай француздар жайлы айтуға болады ыы сонымен қатар қытай жөнінде айтуға болады мысалы қытайда хань мысалы этнос өкілі басым болғанымен ол жерде басқа ашылықтар бар бірақ ол жерде де ол иемденген дискурста иә yeah. бірақ соның бұл тек мен ойымша бұл өм, жалпы алған кезде бұл қазақстанда ғана орын алыватқан процесс емес басқа mm -hmm. мемлекеттерде орын алып жатыр ыыы ә, бірақ та оны қайта қарастыру ә, қайта ол жөнінде қайта ойлану рефлексиялар басым екендігін айтуға болады мхм mm -hmm. ә, мысалы бұл жөнде австралияны айта кетсек болады австралиядағы мысалы ы аборигентер және бірінші First Nations жағы, бірінші ұлт өкілдері деп ыыы ол жерде де ол тарих оқуықтарында мысалы австралия алғаш федерация болып құрылған кезде ұ -ұ. одан кейін кезеңде аз, аз айтылған аз қарастырылған бірақ керісінше соңғы кездері оның тілдерін үйрену мхм мәдениетін меңгеру ол жайында оқықтарға қосу ө, ол жөнінде түсінушілік ыыы ә, түсіну ы ә, ә, басым секілді yeah. және бұл мен бұл жағы м алдында айтып өткен ыыы ә, алдында айтып өткен ыыы ә, консолидацияға түсінуге өткенмен деген байланысты арттыруына үлкен ә, әсер етеді сондықтан mm -hmm. да ол м оң бағытта ол мемлекеттерде жүзеге жатыр менің қазақстанда да ол сол бағытқа қарай ііі ә, ілесуі ықтималдылығы жоғары деп ойлаймын мен де солай ойлаймын yeah. себебі біздің өзіміздің жобамызда да ыыы ә, тек қазақ ыыы ә, этнос өкілдерінің ғана ә, тарихын жазып олардың әңгімесін жазу емес мақсат бізде м барлық ұлт өкілдерін мм қолымыздан келгенше ә, барлығын қамтуға тырысқымыз келеді әрине ол жобаның масштабына соған байланысты және де ә, адамдардың да өзінің ә, өз әңгімесімен тарихымен бөлісуге деген дайындығына байланысты өкінішке орай ә, енді этникалық ашылықтар көп жағдайда өзіңіз айтып кеттіңіз саяси тағы да басқа факторлардың әсерінен олар ыіі ә, шеттетілген кішкене деген секілді со, со, сол себептен көп жағдайда олар әңгімелерімен өз от, өздеріне көп ә, назар аудартқанды тіптен қаламайтын секілді бір ой ә, береді кей кезде олар отбасы жайында айтпауға тырысады қандай тарихи оқиғалар болғанын айтпауға тырысады деген сияқты атасының басынан қандай оқиға өткенін де айтпайды деген секілді бір кезеңдер бар сондықтан осы жерде ортақ бір консенсусқа келу керек сияқты яғни екі жақтан да біз өзіміз жоба ә, і бойынша өзге ұлт өкілдерін жазғымыз келеді біз қазіргі таңда неміс апамыздың әңгімесін жарияладық және де ұйғыр өкілінің әңгімесін жарияладық болашақта иә одан да көбірек қамтығымыз келеді орыс өкіліміз бар жақында бұйырса редакцияда ол әңгімеміз ол қалай екен деген яғни мақсат ыыы отбасы әулет тарихын ата жеңнен көріп өскен тарихты олардың өмірін ә, саған сан қырдан қарау әр түр ұлт өкілдерін әр уақыт периодын қарастыра отырып қарау яғни рефлексияға да келеді бұл нағыз рефлексияның өзі деп айтсақ болады иә ә. жақсы ә, өзіңіз білесіз біздің қоғамда қазіргі таңда қандастар жайында айтпау айта кетпе ол үм дұрыс емес деп ойлаймын себебі біздің тарихымызда мм соңғы жылдары қандастардың саны ұм, тарихымызда қандастардың рөлі жоғары ал соңғы жылдары елімізге оралуына байланысты ол кісілердің де ұм, назары беру керек яғни олардың тарихы қалай болып жатыр ә, мен жаңа сіздің алдыңғы сұрағыңызға қосып кетсем жаңа сіз терекстори ыыы ә, жоба аясында неміз, неміс ұйғыр орыс ыы ә, этнос өкілдерінің ыыы ә, тарихын олардың оқиғаларын қосып а жат, ә, жатырмыз деп айттыңыз mm -hmm. және олардың қазақ тілінде жазылуы ол өте ерекше өте маңызды деп ойлаймын ә, себебі ә, бұл қазақ тілінің яғне қазақшылықтың қазақилықтың оның дискурсының кең екендігін мм mm -hmm. көрсетеді mm -hmm. яғни бір бағытта емес этно yeah. бағытта емес керісінше жаңағы азаматтық ыыы ә, азаматтық ә, центристік айдентикалардың дамып жатқандығын көрсетеді және сондықтан да оның ыы ол сол бағытта қарастырғанда қазақ тілінде қарастырылуы жазылуы менің ол өте маңызды деп ойлаймын мхм сіздің осы сұрағыңызға келетін болсақ ы жалпы алған кезде ыыы егер де иә қандастар ол үлкен бөлікті құрайды және ол үлкен сол жаңағы отыз жылдан астам уақытта иә егер де сол кездегі сол кездегі бағдарламаның жариялануына ы отанына қайта оралу жөніндегі бағдарламаның жариялануы уақытына келетін болсақ отыз жылдан астам уақыт өтіп уақыт өткен сол кезеңнен бастап бірақ та енді бұл жерде мен бұл төңіректен маңызды жа эксперт немесе маман емеспінолқ сондықтан да менің жауабым соншалықты терең болады деп айта алмаймын иә ыыы бірақ та айт, айтатын болсақ мысалы қазақстан тарих оқулықтары бұл жөнде көбіне қандастардың қазақстанға қосқан үлесі олардың қандай танымал тұлғалары бар мысалы қытай тілінен қытай тілінен мысалы белгілі бір ыыы маңызды ресурстарды қазақ тіліне аударды немесе ыыы маңызды жаңағы опера әншісі майра мұхамеджанқызы деген секілді ыыы сондай немесе спорттан тағы басқа сол секілді тұлғаларды көрсетуге тырысады мхм яғни yani, қазақстанға қаншалықты де қосқан үлесі жөнінде мхм сонымен қатар оларда жағы ұ, тағы басқа айту бойынша yani, қазақтардың санын арттыруына қазақ тілінің дамуына ыыы үлес қосылғандығы көп қарастырылады көп қарастырған кезде ол жөнінде жазылады ол жөнінде айтылады а бірақ та бұл жерде себебі мен ойымша қосылатын тағы маңызды мәселе ол ыыы ә, бастан өткен оқиғалар әрине осы жерде yeah. себебі бір мемлекеттен екінші мемлекетке көшу ол оңай емес mm -hmm. Ө, ол кезде мысалы қазақ қоғам қазақстан қоғамы орыс тілді қоғам орыс тілі басым болды ол кезеңдерде иә алғашқы тәуелсіздік кезеңде және одан кейінгі кезеңде а олар қандай мысалы бастан қандай оқиғалар өткерді қаншалықты дәрежеде мысалы өздерінің ыыы оқиғалары өздерінің басынан өткен проблемалары болды иә ол жөнінде көптеген мысалы мәліметтер көптеген оқиғалар қарастырылмайды иә ол жөнінде баяндалмайды енді екінші сұрағын, сұрақтың екінші бөлігіне келетін болсақ ол жағы әрине ө, мм қалыптас жаңағы мектеп кезінде қалыптасып оқған оқыған кезеңі басқа шетелдік мемлекетте өтсе одан кейінгі кезеңде ол басқа мемлекетке қоныс аударса ол жерде жаңа дуалдық жаңа екі жақты айдентикалар басым болады екеуі бір бірімен ііі бір бірімен жарысады немесе бір бірін толықтырады иә yeah? төңірегінде алған кезде мен ойымша жаңағы айтып өткен қазақстанның полиэтникалық і мемлекет екендігін тарихи оқиғалар бастан өткен оқиғалар негізінде көрсету мхм ы оң әсер етуші еді мм қандастардың ол сол балалардың мысалы иә мектепке келуі оқуы яғни ол тек қазақстан ол қазақ этникалық тобының басым мемлекет мемлекет ғана емес сондықтан ол полиэтникалық қоғам екендігін ө, түсінуіне мен ойымша әсер етуші еді ә, Егерде ол тарихи бастан өткен оқиғалар негізінде жазылса мхм сондықтан да м бірақ та олай ол, ол төңіректе жазылмайды немесе жазылу аз деп айта аламыз сондықтан да бұл жерде м жаңағы қандастардың қандай ө, Tек баста тек қана ыыы қосқан үлестілігі жөнде ғана емес мхм mm -hmm. сонымен қатар сонымен қатар бастан өткен оқиғалар мен қиыншылықтары иә yeah. және ә, және ә, олардың өздерінің сезімдері мхм mm жөнде -hmm. ә, сол жөнде қосу жазу менің шы, кіріктіру ол ыыы ә, уақыт уақыт жеткен секілді ол жөнде yeah. де иә иіы сол жөнінде қарастыру ы қосу маңызды ол, ол тек қана сонымен қатар ааы ә, сонымен қатар ол мемлекеттерде мысалы қытайда моңғолияда ә, Немеседе, немесе де ауғанстан иран және тағы түркия басқа секілді мемлекеттерде ыыы қалай өмір сүрді қалай ол мысалы ыыы ә, сол кездегі мысалы қазақ тілінің ерекшелігін сақтай алды қандай салт дәстүрлері бар ол жөнінде мысалы біз мүмкін басқа бір тарихи оқулықтардан зерттеулерден оқи алатын шығармыз иә yeah. ол жөнінде бар шығар иә зерттеулер этнографиялық зерттеулер антропологиялық зерттеулер ол жөнінде көп бол ағылшын тілінде мысалы өте көп ол жөнінде mm -hmm. қазақ тілінде де сондай деп ойлаймын бірақ өзім қарастырып жеке оларды көрмеппін мхм mm -hmm. бірақ олардың менің ойымша ыыы жаңағы ресми тарихқа жалпы жа, мектеп тарихына енуі ол ол енуі ол ыыы жергілікті жерде тұрыпватқан қазақтар мен қандастардың арасындағы байланысын ә, одан әрі түсінушілігін ыы ә, арттырушы еді Үм. мен бұл жерде олардың арасында бір ыыы ә, кикілжіңдер немесе проблема бар деп айтқан жоқпын бірақ та ә, яғни барынша консолидациялауға түсінуге яғни симпатияны арттыруына әсер етуші еді деп ойлаймын Егерде егер де осы мәселелер сол жерде тұрып жатқан олардың бастан кешкен оқиғалары барлығы мысалы детальды тұрғыда жазылса сипатталса иә осы түсінушілікті әрі қарай арттыруына себепкер болады деп ойлаймын иә симпатия мен эмпатия иә тек қана иә екеуі де деп айтсақ болады жақсы расмен де келісемін толықтай сізбен іыы енді мынаған көшсек қазақстан жалпы өзіңіз оқулықтар ә, мәселесі бойынша қарастырасыз сол жады саясаты деген секілді жады саясаты тарих оқулықтарымен қиылысы қазақстанның білім беру жүйесі әсіресе қазақстан тарих пәні ә, еліміздің яғни тәуелсіздік алғаннан кейін бір мың жылдан кейін тарихы тарих жады қалай көрсетеді яғни сол тоқсан жылдан кейінгі тарих жады қалай қазіргі таңда қазір елімізде сол тоқсан жылдан кейінгі қандай оқиғалар елдегі адамдардың жадында сақталған санасында сақталған сақталуда немесе бұл мен ойымша иә бұл жағы, жаңағы ә, себебі 30 жылдан астам уақыт ол шақты бір көп тарихи шеңберде алып қарастырған кезде иә соншалықты бір үлкен бір үлкен бір шеңберді көрсет, көрсете бермейді иә себебі ол ғасырлап ой баяндалып келе жатқан тарих yeah. болғандықтан иә әрине ал мысалы бірақ та бұл өм, және қазіргі кезде болып жатқан ыыы қазіргі кезде болып жатқан оқиғаларды ол рефлексиялауға оларды түсіну ол көбіне ол оқиғалар болып өтіп кеткеннен кейін және бірнеше үлкен уақыт шеңбері өткеннен кейін ғана туындайды иә мысалы ол, ол неге қатысты архивтердің жабық болуы иә ол белгілі бір уақытқа дейін немесе саяси оқиғаларға байланысты немесе оны адамдар одан кішкене бір бейтараптануы керек деп ұ -ұ. Бейтарап. сол кезде ол маңызды маңызды бір рефлексияланған сонымен қатар ыыы бір жазуға әсер етеді деп бірақ соған қарамастан ол жаңағы ол біздің бөлігіміз иә біз одан ә, біз одан бөліп ә, біз одан бөліп секіріп өте алмаймыз иә yeah. ы бұл төңіректе айта, айта, айта кететін мәселе ол ең басты жаңағы мен де алдында да айтып өттім сіздің сұрағыңызда ол қайта құру жылдары және сол кезде болып өткен жаңағы кеңес одағының ыдырауы құлауы тағы басқа мәселелер яғни сол кезеңдегі мәселелер өкінішке орай барынша мм жаңағы тұрғыда жазылмайды яғни үстіртін қарастырылып өтеді яғни кеңес одағы болды өмір сүрді одан кейін құлады тәуелсіздігін алды деген е қарапайым айтсақ бірақ та ол жерде басты мәселелердің бірі сол 89-90-91 жылдары болып өткен оқиғалар мхм ә, сол кезде болып өткен оқиғалар Ө, соларға баса назар аудару мысалы баса назар аударуға болады деп ойлаймын ең алдымен ол қандай мәселелерге тоқталатын болсақ біріншіден ыыы біріншіден, біріншіден яғни сол кезеңдегі сол кезеңдегі мм орталық билікпен мәскеудегі қазақстандағы ыы ә, қазақстандағы мысалы азаматтардың қазақстанда халықтың арасындағы байланысы қаншалықты дәрежеде ол қаншалықты дәрежде бұл кішкене провокативті болуы мүмкін бірақ та қаншалықты дәрежеде ол мысалы кеңес одағының құлауы күтілетін мәселе болды яғни ыыы қаншалықты дәрежеде күтілетін мәселе болды және қаншалықты дәрежеде ііі тәуелсіздік үшін соншалықты дәрежеде күресілді деген сұрақ туындайды иә әрине ол кеңес одағы құлады оның жаңағы тарихи маңыздылығы ә, және қазақстан тәуелсіздігін алды оған дейін ұмтылыс болды оны мен жоққа шығарғым келмейді ыы бірақ та сол мәселе бар иә күтілетін процесс болды немесе күтілмейтін процесс болды бұл жөнде жазылып өту маңызды еді және сол кезеңдегі мысалы қазіргі кезде қайта оралған ы мереке ол жаңағы қазақстан егемендігінің сол кезде қазақ кср егемендігін декларациясы 25 қазанда қайтадан ә, ресми ә, мемлекеттік ә, мерекелер тізбегіне енгізілді мхм және сол мәселе бар яғни ол қаншалықты дәрежеде ол ә, жөндеде де көп іі ә, баяндалмайды көп сипатталмайды бірақ та ол қаншалықты қазақстан ә, неліктен соңғы мемлекеттердің бірі болып ә, осы декларацияның қабылдануына кейін кезінде неліктен соңғы мемлекет болып тәуелсіздігің жариялануы ыыы ә, жариялады деген мәселелер аз қарастырылады немесе жоқ және ол түсінікті әрине ол жағы саяси оқылар мен ә, байланысты иә сол кезде қазірде болып өткен ә, болып жатқан ә, сол тарих ы тө, төңірегінде бірақ та ол оқиғалар аяқталды яғни ә, назарбаев билігі ә, аяқталды Бірақта ә, бірақ та ол төңіректе жұмыс жасау мен ойымша қаншалықты дәрежеде қаншалықты дәрежеде, қаншалық дәрежеде, қаншалық дәрежеде, қаншалық дәрежеде оған деген тарихшылар немесе зерттеушілер қоғамы қандай нарратив басым болатындығы әлі анықталуда немесе әлі анықта, анықтай алмады деп ойлаймын мхм яғни 91 жылдан бері жазылған тарих ол қалай жазылған мен ойымша айтпаса да түсінікті ө, ол жердегі басты аы наративтер ол қазақстанның ө, тұрақтылығы этносаралық тұрақтылығы экономикалық дамуы және гүлденуі және оның барлығы әрине ол назарбаевтың есімімен байланысты болды және сол нарративтер өте басым барлық оқиғалар жөнінде яғни көбіне кездесетін мысалы сөздерді қарайтын болсақ ол жерде даму өсу сонымен қатар көптеген маңызды статистикалық мәліметтер көптеген әртүрлі жылдардың жариялануы мысалы денсаулық жылы ауыл жылы тағы басқа жылдары қазақстан қалай көркейіп өркендеген мемлекет болғандығы жөнінде жазылады мхм бірақ та әрине ол жерде басты болып өткен көптеген проблемалар бар иә оны Сізбен сізбен біз көріп өстік айтатын болсақ сақшағы. конституцияның 93 үшінші жылды конституцияның тоқсан бесінші жылы өзгеруі ол қазақстанның президенттік ы ә, билігінің ыы ә, билікке қарай өсіруі сайлау сайлауда қаншалықты қаншалықты әділ өтпегендіктері ы ә, конституцияның өзгеруі сонымен қатар ә, мысалы алматының астанаға көшірілуі қандай оның саяси мәселелері бар ыы сонымен қатар қазақстандағы азаматтық қоғамның қалыптасуы протестік мәдениет ө, коррупция көптеген басқа мәс аймақтардың дамуы иә ол тек қазақстан астана мен алматы ғана емес сонымен қатар басқа аймақтардан тұрады батыс мысалы иә жаңаөзен оқиғасы сосы секілді көптеген мәселелер әрине түсінікті түрде олар жазылмады мен енді ол оны түсінікті де неліктен жазылмағандығы о бәрібір де ол ішкі цензура оны жібермейді иә мысалы қаншалықты дәрежеде біз ешқандай цензура жоқ деп айтқанның өзімен де ішкі цензура жібермейді бірақ та біз байқаймыз жаңағы альтернативті тарих деп жазылады иә басқа бір мен байқап жатырмын жаңағы әлеуметтік желіде осы төңіректе альтернативті тарих деп осы барлық осы мен айтқан жаңағы мәселелерді басқаша көзқараспен зерттеуге тырысқандығы жөнінде байқап жатырмын бірақ та бұл жерде бастысы ол ыыы ол бәр барша қазақстандықтарға қолжетімді болуы Үмі. ол әрине тарих оқулықтары арқылы жүзеге асады басқа ешқандай құрал жоқ иә мысалы иә yeah. мысалы кез келген адам оны мысал, оқ, оқ мектептегі оқушы оны барып сатып алып арнайы түрде немесе өзі қызығып оқылмаса, ол ол одан бейтарап қалады мхм сондықтан да бұл жерде сондықтан да бұл жерде ол ө осы жаңа мен айтып көптеген мәселелер қаншалықты дәрежеде осы оқулықтарға ене алады мхм енді деген болашақта yeah. бірақ та өкінішке орай менің ә, бұл жерде жағы м ә, сол мәселелердің қайта қарастырылуы сол төңіректе жазылуы ә, барынша ықтимал деп ойлаймын қазіргі тарих жазылуы барысында яғни барынша да сол кездегі саяси принциптер сол кездегі саяси ыыы ә, тарихи призмадан асып кету ықтималдығы өте төмен деп ойлаймын себебі себебі ол себебі ол қазақстанның ә, демократиялық емес бағытта мхм дамып жатқандығымен түсіндіруге болады қазіргі билік кезінде ә, демократиялық бағыт де айтылғанымен жаңағы плюрализм тағы басқа мәселелер ыыы ә, бірақ та сол бағытта ұм, дамымай жатқандығына Ғым, ө, болмағандығына байланысты менің ойымша ол жаңа қайта қарастыру тек жеңіл желпі деңгейде болады осы тұрғыда ұм, біз не істей аламыз менің ойымша ол тарих мұғалімдеріне немесе жағы блогерлар деп жатамыз иә жағы жаңағы әлеуметтік желідегі жағы пікір білдіруші ә, менің ойымша там опиниен шейперлар тағы басқалар ә, олар қазіргі кезеңде мысалы бәріміз білеміз ғой біз саясиландырылмаған саяси апатиясы жоғары мемлекеттер яғни демократиялық мемлекеттер демократиялық емес мемлекеттер өздері сондай ы бірақ та болашақта менің ойымша оған деген қызығушылық артады иә адамдар барынша өздері түсініп ондай мәселелердің оны мейнстримға шығаруға ұмтылады деп ойлаймын себебі ол жағы ә, себебі проблемалардың неден екендігі не түсінушілік жетеді иә және ол ол жаңағы барлық мемлекеттерде жаңағы болып өткен ә, барлық мемлекеттерде болып өткен мәселе яғни ә, қаншалықты дәрежеде саясиландырмау дегенге деген ыіі ә, ықтималдық жоғары болатын болса соған сұраныс жоғары болатын болса олсол кезе, сол кезеңде де сол кезекте де саясатқа деген қызығушылықты тудырады яғни бұл қазақстанға жаңа буын мхм өкілдеріменжән тәуелсіздік жылдары туып өскен ыыы ә, буын өкілдерімен байланысты болады деп ойлаймын мхм яғни жаңа ыыы ә, жаңа саясаттанушылардың саясаткерлердің келуі ә, бұл сонымен қатар қоғамда жаңаы блогерлардың медиаблогерлардің тағы басқалардың және осы жөнде айтуы а ә, сол мәселелер мүмкін мүмкін біздің дискурсты ыыы ә, белгілі бір дәрежеде өзгертуге өзгертуге немесе өзгертуге немесе мм жарысушы дискурс бол яғни мектеп оқушыларынан басқа сол дискурстардың жарысушы дискурс ретінде болуына әсер етеді деп ойлаймын сол арқылы мысалы мектеп оқушылары немесе жастар сол арқылы өздерінің білімін өзгерінің білімін немесе сол жөніндегі қандай болғанда альтернативті тарихты солай сол арқылы өз білімін ә, жетілдіре алады деп ойлаймын mm егер -hmm. ол мектеп оқуықтарына енбесе мысалда бірақ та әрине оны мектеп оқуықтарына енгізіліп сол ә, дискурстардың барынша саясиландырылмаған дискурстардың і ә, енгізілуі па деп ойлаймын бірақ та mm -hmm. оған оның енгізілуіне сенімім өте төмен өкінішке mm -hmm. орай ң... яғни тек қана иә yeah, өзіңіз айтқандай альтернативті дискурстардың болуы бұл сыни ойлауға да әсер етеді деп айтқыңыз келіп тұр ғой ойыңыздың бірі де иә менің ойымша ол жаңағы сыни ойлауға әсер етеді дегенмен де біздің білім жүйеміз қазір кезде ол сыни ойлауға негізделген иә yeah? яғни mm -hmm. yani, студенттің оқытушының өзі оқып ақпарат құртуы mm -hmm. өзі қалай оның оң жағымды жағымды және жағымсыз жақтары бар екендігін мм mm -hmm. бір тарих оқиғасын түсінуі және оны қабылдай алуы Үхым. ал өм, біз білеміз ол тек қана жағы бұрынғыдай емес қазіргі кезде әрине мен оқыған кезде бізде тек оқулықтардан басқа жаң, интернеттің те өте көп мысалы ақпарат болмайтын мхм қазіргі кезде ақпараттық кеңестіктің дамуына қарай қазақ тілді көптеген блогерлар жата саяси мәселелер жөнінде ііы ә, сипаттайтын ол туралы жазатын баяндайтын ә, жағы жаңағы қайраткерлер бар ө, бар иә ол менің ойымша өседі және сол кезеңде сол кезеңде оны сыни қабылдайтын ыыы сыни қабылдайтын қоғам қалыптасады деп ойлаймын иә yeah, yeah. бірақ та оның жаңағы мектеп оқутықтарына енгізіп енгізіліп оның барынша жалпылама етіп көрсетуі менің ойымша маңызды еді ол мемлекет ө, мемлекеттік билік үшін өсе маңызды себебі олардың басты құралы кез мемлекеттік биліктің басты несі ол ааы жаңағы өзінің билігінің легитимизациясы иә yeah. қатар қоғамда қоғамды басқару тағы басқа иә ә, егер де осы дискурстар барынша жалпылама болатын болса жалпылама болғанда альтернатив тарихты өзіне кіріктіретін болса онда оған деген сұранысты оған деген қызығушылықты да арттырушы еді мхм mm ыыы -hmm. ә, мектеп оқушылары тарапынан немесе сіз бен біздің тарапынан иә yeah. ал бірақ та оны барынша қайтадан саясиландырылған тұрғыда жалғастыру яғни саясиландырған деп отырғаным билікке негізделген жағды жағымды, жағымды ари ә, тарихты көрсететін болса әрине оған деген ыы ә, қызығушылық қыз болмайды yeah. сондай жоғары деңгейде иә егер де бәрі бір сарынды болатын болса оғанда, оған да оған оны мүмкін ешкім де оқығысы да келмейтін де шығар иә немесе yeah. оқуға деген қызығушылығы да жоғары болмайтын шығар егер барлығы жағымды дей, дейтін болсақ мхм yeah. себебі олардың оқығаны бір нәрсе қоғамда көріп жатқандығы басқа нәрсе сондықтан да осы диссонанс туындаған жағдайда адамдар мүмкін керісінше апатия ө, одан әрі мысалы керісінше негативті апатия мхм одан әрі жалғасуы мүмкін иә келісемін ойыңызбен және сондай ақ қоса кетерім жалпы адам өзінің өміріне жазушылық бір қасиетті қосу да керек сияқты а, яғни сенің қазіргі өмір сүріватқан уақытың ол кейінгі тарих ертеңгі тарих ііі өзіңіз айтқандай енді м сіз мысалы мен ө, 90 бірінші жылдардан кейінгі жиырма бірінші ғасыр, ғасырдың ііі қазіргі қасем боады жиырмасыншы ғасырдың аяғында туып жиырма бірінші ғасырды көріп жатқан адамдармыз ыіі мысалы біз енді білімге байланысты өзіміз айтыотырық түрлі ресурстарды оқу керек түрлі адамдар болу керек блогер болсын немесе басқа болсын альтернатив тарих болу керек деген секілді сондай ақ олардан бөлек өзің де өзіңнің версияңды яғни өзіңнің нарративіңді қалдырсаң болады себебі сен, сен оған құқылысың бұл сенің жеке естелігің болып қалады себебі мысалы өзім біздің жобаның аясынан сол фокустан қарайтын болсам кімге сенің ата әжеңнің тарихы керек негізі иә ешқандай блогер немесе ешқандай кішігірім өскелең тарихшы болсын бір үлкен бір қарастырмаса мақсатта болмаса келіп саған кеп жазбайды сондықтан бірінші инициативаны өзіңе алып өзің туралы жазып өзіңнің тарихың ата әжеңді мысалы содан бастасаң қазіргі күніңді жазсаң ол кейін өсіп дамып м тарихқа айналып ол басқа бір тарихшының немесе басқа бір өсіп келеватқан ұрпаққа альтернативті тұрғыда өзіңіз айтқан тарих ретінде сыни тұрғыда қарауға мүмкіншілік береді деп ойлаймын сіз осыған келісесіз бе қалай жалпы негізі ә, мысалы біздің жобаның өзі де сол ғой мақсат барынша тарихтан бөлек басқадан бөлек қарапайым адамның әңгімесін шығару сонда адам өзі ары қарай біздікі ой салу кейін өзі оны дамытып алып кетеді деген секілді иә мен тоқта келісемін біз соңғы кездері мысалы байқайтын болсақ күнделік жазуға деген иә yeah, күнделік, жазу. күнделік жазуға деген ыыы ә, адамдардың жаңағы құлшынысы бар иә mm -hmm. ол жүрінде жазып та жатады mm -hmm. себебі біз ә, көбіне мысалы ой, ой, өз ойымызды қалыптастыру өз өз ойымыздың жегімізде қандай мәселелер бізді толғандырады не бастан өтіп жатыр себебі біз байқаймыз ыыы соңғы кезеңде уақыттың өте тез өтіп жатқандығы иә yeah. ыыы жағы бір апта емес кеше не болғанын тіпті есте кейде қалмайды де, мұсылы, yeah. кеше, кеше қандай ыы маңызды оқиғалар болғандығын иә сондықтан да уақыттың тез өті біздің сезінуімізше ыыы уақыттың тез өтуіне байланысты және технологиялардың сондай дамып кеткендігі ыыы яғни бізге қалам қолданудың қажеттілігі жоқ дәуірде өмір сүріп атқандықтан. ы менің ойымша оған деген сұраныс та бар оған деген құлшыныс та бар бұл немен байланысты жаңағы ең басында біз бастағанымызда подкастты адамның өзінің өзі, өзі өзін түсінуі сонымен қатар бір нәрсеге тиесілі болуы себебі ол әлеуметтік өмірде өмір сүріп жатқандықтан және ө, ол болашақта бір зерттелетін мүмкін иә ол зерттеулер де көп шығар е? күнделіктерді жазу зерттеу тағы басқа жөнінде де ондай да менің ойымша мен зерттеулер өте толы а, соған әсер ететіндігі менің ойымша маңызды болады Үм. және ол жаңа адамзат баласын барша адамзат баласын дүниежүзінде мхм біріктіретін менің ойымша бір құралдардың біріне де мхм мүмкін себебі альтернативті немесе барлығын біріктіретін ол не деп ойлаған кезде мүмкін сондай бір ә, құралдардың ә, күнделік секілді құралдардың ыыы ә, болуы да мүмкін ә, ыыы бар шығар деп ойлаймын сол үшін мен ойымша иә yeah, адамдардың өздерінің бастан өткен оқиғаларын жазуы кейінірек оған оралуы мхм мысалы жазып болғаннан кейін белгілі бір уақыттан кейін оралуы ол ә, ол сол кездең сол кезеңдегі эмоциясы қандай болды қазір ол оқиғаға қалай қарайды мысалы егер де ол бір тарихи оқиға болатын болса немесе бір ы оқиға болатын болса қалай қарайды Жене, саба қалады, ә, және одан қандай сабақ алады ең бастысы және болашақта одан қалай одан не үйренуге болады Үмі. сол тұрғыда да басқаша айтқанда тұлғалық өсу және ә, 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 құрал ретінде пайдаланса болады ал тарихи шеңберде қарастырған кезде ол ә, ол көбіне ондай оқиғалардың көп болуы естеліктердің көп болуы иә сонымен қатар ө, біз бір оқиғаны көп сарынды тұрғыдан көп призмалы тұрғыдан қарастыра аламыз себебі ол тек қана белгілі бір адамның айтқан шындығы емес иә ол әртүрлі көзқарастан қалыптасқан оқиға иә мысалы желтоқсан оқиғасы қарастырған кезде әркімнің естеліктері өте көп және әркім өздері өзінің өз, өзінің бір пікірін қалыптастырады мхм және протестің өткен күннің өзінде алматының қай төңірегінде болса да мысалы сол жөнінде сондай әртүрлі естеліктер қалдырады қарастырады дәл сондай мысалы бүгінгі болып жатқан көзқарастар жөнінде ол тек біз бен сіздің ғана шындығымыз емес басқалардың да шындығы өте маңызды иә осы түрде айтып отқан этникалық ашлықтар немесе қандастар немесе аймақта тұратын халық ә, ә, немесе ұғы. шетелде тұратын халықтар иә солардың барлығын келіп біз толыққанды бір оқиғаның нарративін яғни нарратив дегеніміз оқиғалық желісін қалыптастыра аламыз Ү -ү. ал қалыптастыра алу дегеніміз біз оны түсіну иә yeah. яғни түсіне аламыз ә, не болғандығын қарастыра аламыз Ұғым. сондықтан да сондықтан да ол тек осылай бар сары, көп сарынды көп призмалы болса иә yeah, сонда осы тұрғыда алып қараған кезде жағы оқиғалардың сіз бен біздің оқиғаларымыздың жазылуы рефлексиялануы маңызды иә yeah. сондықтан да осы терек стори жобасы сол тұрғыдан алған кезде егер оқиғалар Қазір қазіргі кезде жарияланып келе жатыр алдында айтып отқан жаңа жиналып та жатыр иә ол сондай бір мм болашақта ендіа сондай бір энциклопедиялық yeah. немесе көп ыыы көп ақпаратты қамтитын құралдардың біріне айналады деп сенемін иә yeah, біз өзімізде мақсатымыз сол цифрлы карта цифрлы үлкен кітапхана құрастыру деген секілді өм... Келсем, өзіңіз енді жат тақырыбын жады саясатын зерттеген адам болғандықтан ыыы дұрыс айтасыз келісесіз мен үм, күнделікті жазбасақ ол ұмытылып кетуі мүмкін иә ол бізге қажет і рахмет мен осы ор, осы о, жерде аяқтағым келіп тұр Ө, бұл тақырыпты негізі ары қарай зерттесек ұзақ бұл, ұзақ отырып зерттеуімізге болады Ө, Келгенізге келгеніңізге рахмет ой бөліскеніңізге рахмет Ө, және сондай ақ біздің көрермендерге де ыі ұсынарым және сұранарым ө, өздеріңіздің әңгімелеріңізді ә, ата әжелеріңіздің әңгімесін ыыы ә, бөліссеңіздер бізбенөбе төменде біз көрсетеміз ә, мекен жайларды. Ә, сол бойынша барынша көп адамның әңгімесі естілу керек себебі ата әжеміздің тарихы ол біздің тарихымыз деп біз сенеміз рахмет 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 көп рахмет сау болыңыздар